Сәлеметсіздер ме достар? Бұл әр апта сайын шығатын сіз білесіз бе айдары. Біздің басты мақсатымыз күрделі әрі маңызды тақырыпты қарапайым тілмен тарқату. Айдардың бұл санын жол бойындағы қызмет көрсету нысандарына арнаймыз. Аталмыш қызмет көрсету нысандарына жол бойында орналасқан ғимараттар жатады. Қарапайым тілмен айтқанда, олар жүргізушіге де, жолаушыларға да А нүктесінен Б нүктесіне дейін ыңғайлы жету үшін жасалған. Бүгінгі күні жол бойында 1700-ге жуық жол бойындағы сервис объектілері орналасқан. Мысалы, оларға автомобильге май құю станциялары, автотұрақтар, техникалық тексеру станциялары, дәретханалар, тамақтану және медициналық көмек көрсету пункттері жатады. Олардың шамамен 70% ұлттық стандарт талаптарына сәйкес келеді. Мысалы, тек өткен 2021 жылы жол бойында сервиспен қамтамасыз ететін 70-тен астам нысан іске қосылды. Республикалық маңызы бар жолдарда қызмет көрсету объектілерімен жабдықтау үшін жеке инвестициялар да тартылып жатыр. Бұл өз кезегінде жаңа жұмыс орындарын құруға, жолаушылар үшін қажет жобаларды құруға мүмкіндік береді. Естеріңізге сала кетейік, тұрғындар үшін 1403 нөмірі бойынша тәулік бойы бірыңғай колл орталық жұмыс істейді. Осы нөмірге қоңырау шалып, тұрғындар жолда болып жатырған ахуалды біле алады. Сонымен қатар, Қазавтожол ұлттық компаниясының қызметіне қатысты барлық сұрақтар, өтінімдер мен ұсыныстарды ел тұрғындары Facebook, Instagram желісіндегі ресми парақшаларға тікелей жолдай алады.